Қарағанды облысы Қазақстанның ең ірі өнеркәсіптік аймақтарының бірі болып саналады. Облыс көлемінде киік болдыратын жазықты дала да, табиғатты ерекшелендіре түсетін ертегіге бергісіз тау тас та, суы мөлдір, тұнық көлдер де бар. Бұл мекенді қазақ руханиятының бір қазығы десек артық емес. Өйткені ырғағы бір ыстып, бір суытатын шертпе күйдің, күміс көмей әншілердің отаны. Қазақ зиялыларының бір шоғыры шыққан алтын бесік жер. Сұлу да тылсым қарқаралы, бағзыда аспанмен таласқан таулар осындай шоқы адырларға айналып, қазаққа әсем қалпымен бұйырыпты. Адам аяғы басқалы қарқаралы талай ертегіге, мазмұнды өлең жырға, түрлі хикаяға арқау болған өлке. Тау ішіндегі ойық тостағандарда жауын мен қар суы жиналып, ол қарқаралының маржан көлдеріне айналған екен. Аңыз бойынша қарқаралы көлдерінің түбі жоқ. Шомылған жанға суы шипа, бірақ өзіне жарасатын кербездігі де бар деседі. Ел аузындағы аңызға қарағанда, көлге келген адам өзінің ниеті ақ екеніне сенбесе, суға түсуге жүрексінетін көрінеді. Қарқаралы жері исі қазаққа тек табиғатының сұлулығымен емес, түрлі заманда ұлт ұйтқысы болған тарихи тұлғалармен, жадыда заманның табындай болып қалған оқиғалармен де ыстық. Бұл тау тастар мен көлдер Абайдың балалық шағының куәсі, оның әкесі Құнанбайдың кемеліне келіп тұрған шағының куәсі, Кенесары хан қызғыштай қорғаған мекен, отаршылдыққа қарсы азат жандар бас көтерген жер, қиын қыстау кезеңдерде мәдидей ақынға пана болған. Бұл мекенге келген жанның қарқаралының осындай сырларынан бір рухтанып қайтары анық. Қазіргі қарқаралы осынау хикаялар мен аңыздарды бүгінгі уақыттың келбетімен үйлестірген туристік аймақ. Саятшылардың да, саяхатшылардың да легі жазықсы бір толаста. Орталығы Қарағанды қаласы. Қазақ өнеркәсібінің, ғылымының, мәдениетінің қайраткерлері осы жерде туған. Алаш алыптарының бір шоғырының өмірімен тағдырлас шаһар. Қажырлы еңбек дәстүрін үзбей, әкеден балаға жалғастырып келе жатқан даңқты кеншілер де осында тұрады. Thank you.
қала мәртебесіне ие болғалы Қарағанды қаласының тынысы көмір және металлургия өнеркәсібімен тығыз байланысты. Қарағанды Қазақстан экономикасының ауыр өнеркәсіп алыбының орталығы ғана емес. Еліміздің ғылыми-техникалық мамандар дайындайтын шеберханасы, инженерлік білім ордасы. Тәуелсіздік жылдары отандық өнеркәсіптің заманға сай қайта жарақтануының көшбасшысы болды. Бұл қалада Азия мен Еуропа сәулет өнерінің жарасымды үйлескені бірден байқалады. Әрбір нысан өз дәуірінің жәдігері. Қала ғұмырының бір кезеңінің бейнесі. Кеншілердің мәдениет сарайы. Қаладағы ерекше құрылыстардың бірі. Еңбек адамының құрметіне салынған бұл сарай Қарағандының келбетін де, бағытын да айқындап берген сияқты. Қарағанды жұмысшылар қаласы. Егемендіктің елең алаң шақтарында еліміздің еңсесін көтеріп, еңбектегі ерлікке ұран тасталып, өндіріс пен өнеркәсіпте талай дастанға арқау болған жетістіктерге қол жетті. Қазақтың Сәкен Сейфуллиннің орны алаш жұрты үшін бір төбе. Алаш ардақтысының атындағы драма театры қазақ сахна өнерінің бір қазығы. Тарихы ғасырға жуықтап қалған осы театрдың актерлық мектебі мен драматургиясының қолданбасын сахнадағы қойылымдардан жазбай таныз. Тәуелсіздік кезеңі қала құрылысына жаңа қарқын берді. Қалада заманауи кешендер мен ғимараттар күн санап бой көтеруде. Әулие Мәриям шіркеуі, тәуелсіздік жылдарында бой көтерген ғибадатхана. Орта ғасырлық готика стиліндегі ғимарат түрі басқа тілегі бір халықтардың өз тағдырын осы жермен мәңгіге байланыстыруының көрінісі. Бүгінде Қарағанды қаласын халық әлі де сүйіспеншілікпен кеншілердің астанасы деп атайды. Бұл шаһарда жұмысшыға деген құрмет ерекше.
еңбекшілердің ынтымағы мен бауырластығы осы қаланың ұраны болып қала бермек. Бұл жердің құты сақ дәуірінен белгілі. Мыс балықты өсі бұл мекенде ертеден басталған десет археологтар. Мыңдаған жылға созылған ұсталық дәстүр қазір жаңа биікке көтерілген. Бүгінгі Жезқазғанның мысы әлемдік электроника және электротехника өнеркәсібінің ажырамас бөлігі. Металлургтер қаласы, қазақ геологиясының отаны, қазақ халқының бір туар ұлы академик Қаныш Сәтбаевтың ғылыми еңбек жолы дәл осы жерден басталған. Ғұлама ғалым бұл жердің байлығын сипаттаған соң, Жезқазған барланған мыс қоры бойынша әлемдегі ең бай кеніштердің қатарына енген еді. Жезқазған Қарағанды облысының әйгілі бетпақдаламен астасқан тұсы. Ал шығысында киелі Ұлытау жері жатыр. Ұлытауға бардың ба? Олар етін жедің бе? Ұлытауға қатысты қазақтың бір сөзі осы. Бабалар бір кездері осы мекенге саятшылық құрып барса керек. Тәуете келгенде болуы мүмкін. Себебі Ұлытаудың бауырында жатқан ұлылардың есімдері есі қазақты осы күнге дейін елең еткізеді. Тәуелсіздік жылдарында есімімен істері жаңа ғырнан ашылған Бұқар жырау қазақ үшін ешкімнен қаймықпайтын турашылдықтың символына айналды. Қарқаралыдағы Құнанбай қажы мешіті 19-шы ғасыр сәулет өнерінің жәдігері. Ұлы Абайдың әкесі Құнанбайдың аға сұлтан кезінде бой көтерген. Бұл мешіттің әрбір шегесіне Құнанбайдың қол тиген болуы мүмкін. Бірнеше болыстың басын біріктіріп, асармен салынған бұл мешіт құрылысында Құнанбай қажы бастан аяқ жүрген дейді.
алаш болғанда, алаша хан болғанда. Алты алаштың түп бабасы, алаша ханның орда қондырған жері де осы Ұлытау. Айбынды баба Дешті Қыпшақ даласының арқа тұсын құп көріпті. Алты ұлысты сақтай көр деп жалбарынған екен ұлы қаған. Елдігінің бастауы болған бабасына қазақтың құрметі ерекше. Ағаштан бұтақ, алашадан сүйек тарайды дейді жұртымыз. Бүгінде алаша хан мазары киелі Ұлытау жеріндегі 300-дей рухани нысанның ерекше қастерлесі. Хан кеселесі. Ұлы қаған Дешті Қыпшақ даласында осы Ұлытау жерінде қосын түгуді құп көріпті. Алпауыт империяның батысын билеген қағанның кесенесі маңызды тарихи ескерткіш. Шыңғыс ханның тікелей ұрпақтарына байланысты мұндай жәдігерлер кем деген. Бұл кесене Алтын Орданың кемеліне келіп тұрған шағының куәсі.